Бірінші мектеп үшінші сынып оқушысы Сайденова Алина. Жасымда ғылым бар деп ескермедім. Абай Құнанбайұлы. Жасымда ғылым бар деп ескермедім, пайдасын көре тұра тексермедім. Ержеткен соң түспеді уысыма, қолымды мезгілінен кеш сермедім. Бұл махрұм қалмағыма кім жазалы? Медрес, қолымды дөп сермесем, өстермедім. Адамның бір қызығы бала деген, баланы оқытуды жек көрмедім. Баламды медресеге бұл деп бердім, қызмет қылсын, шен алсын деп бермедім. Өзімде басқа жауып түске үрледім, қазаққа қара сөзге дес бермедім. Еңбегінде білгілік еш адам жоқ, түбінде тыныш жүргенде теріс көрмедім.